Тек қана простатиттен емделетіндер ғана жазыңыздар, я болмаса видеоны көріңіздер. А простатит жоқ па, өтіп кете беріңіз, себебі бұл сізге айтылғаннан қатты андай пайдасын бермейді. Көбінесе простатитпін деп елдің бәрі жыр қылып жүрген нәрсе, енді ол мүше әлсіздігі болуы мүмкін, мүшесінің тұрмай қалуы болуы мүмкін, тез бітіріп қоямын деген сияқты проблемалармен келіп жатады. Енді көбінесе су өткен, инфекция түскен деген сияқты, бір емес, бірнеше партнермен қосылғаннан кейін деген сияқты. Вот сондай мәселелерде алтын қоңыз ішкен дұрыс. Енді көбісі алтын қоңыз ішсе қанайды, болмаса әртүрлі бір нәрсені көріп алып айтып жүр. Ол негізінде суы бар, инфекциясы бар, барлығын тазалайды. Егер жүдә бір ауыртады десеңіздер, сіздер үшін мынандай шөп дәрілер қосып жасап қойғаны бар, доп домалақ, оны ішсеңіздер ауыртпайды, бірақ 7-8 алтын қоңыз штук ішкеннің күшімен, әсерімен бірдей. Я болмаса 43 штук толығымен емделуге ішсеңіздер болады. Осы 43 штукты ішіп алып, жаңағы 21 күн шамасында плюс минус жаңағы суықты да, инфекцияны да тазалап, простатиттен айығып, жаңағы половой жақта реттеп деген сияқты сондай мәселелерінен, сондай ауруларынан құтылып жатқан емдеушілер өте көп. Себебі мен 2019-дан бері айналысамын. Алтын қоңыз деп жазсаңыздар, Нұрқаділ деп, алтын қоңыз десеңіздер, мен шығамын Ютубтан, Инстаграмнан там. 2019-дан бері қаншама клиент бар емделіп жатқан, рахметін айтып жатқан, танымал, елге сыйлы кісілер де алып жатыр. Вот егер сізде бұған дейін қаншама емдерді қабылдап көрдіңіз, вот нәтиже болмай жатса, онда алтын қоңыз халық еміне жүгініп көріңіз. Бұл сіздің жаңағы егер соңғы операциядан алдыңғы вариантыңыз. Сондықтан да бұл алтын қоңызға ішіп алып ешкім өкінген жоқ. Емделгіңіз келсе, 8 707 257 14 19 WhatsAppқа жазыңыз.